Абай туған, Мұхтар туған келі шахар Алаштың арда бесігі болған Семей қаласында номері 22-ші мектеп лицейі бар. Қазақтың жестаңдай әншісі Роза Қуаныш Қызырымбаева білім алған, осы мектепте білім алатынымызды зор мақтанышпен айтамыз. Мектеп тек қана білім ордасы емес, сонымен қатар тәлім мен тәрбиенің, ерен еңбектің, этикалық талғамның және әдемліктің мекені екені анық. Біз осы мектептің 9-шы сынып оқушылары, үздік аттестат иегерлері, мектеп президенті Мұратова Инабат және мәдениет фракциясының төрайымы Қайырбек Мадина. Біз осы мектепке тарыдай болып кіргенбіз. Енді міне 9-шы сыныпты аяқтап, асқақ армандар жолы 10-шы сыныпқа көшкелі отырмыз. Біз мектебімізбен мақтанамыз және мектебіміз үйімізді жақсы көреміз. Әрине, үйдің құндылығы мен жылылығы ұстаздан, ал ұстаз еңбегі ұжым бірлігінен. Ал ұжым берекесі білікті басшыдан демекші, мектеп директоры Исенбекова Айгүл Нүсіпбековнаның осы мектепке сіңірген еңбегі зор. Жақсы адам ғана жақсы басшы бола алады демекші, білікті басшы, шығармашыл тұлға, ұжым мақтанышы. Ал енді білім ордасының ішін көріп танысайық. Бұл заманауи технологиялармен жабдықталған жаңа модификацияланған физика кабинеті. Біздің физика пәні мұғаліміміз, ұстазымыз, кабинет меңгерушісі Серікбаева Бибінұр Абдикаримовна. Осы ұстазымыздың жетекшілігімен біз физика пәнінен көптеген жобалар жасап, жетістіктерге жеттік. Атап айтар болсақ, жарқын болашақ конкурсының облыстық және республикалық кезеңдерінің жүлделі бірінші орын иегері, Космос Старс конкурсының лауреаты және республикалық ғылыми жобалардың қалалық кезеңінің екінші орын жүлдегері атандық. Осы жоба аясында біз өзіміздің ғарыштық макетімізді құрастырып шығардық. Ұстаздан шәкірт озар демекші, менің екі үздік оқушыларымның бірі Мұратова Инабат, Қайырбек Мадина. Үнемі мен осы оқушылармен жұмыс жасап келе жатырмын. Бұл оқушылар ғылыми жобалар сайысы және әртүрлі олимпиадаларға қатысып келе жатырмыз. Солардың бірі жаңағы қазақ халқының ұлттық заттарының физикалық қасиеттерін ашу, ғарыштық факторлар және олардың организмге әсері атты ғылыми жобалар сайысында жүлделі бірінші және екінші орын иеленіп келе жатыр. Одан бөлек балалар, осы екі оқушылар Ақбота сайысына қатысып бірінші және екінші орын иеленді. Осы оқушылармен мақтанамын, осы оқушылардан болашақта үлкен үміт күтемін. Сәт сапар балаларға. Кітапхана – тұңғыш білімдер мен асқақ ойлардың мекені. Бұл мектеп кітапханасы. Заманауи үлгіде жабдықталған. Кітап қорыда айтарлықтай жетерлік. Олимпиада мен зияткерлік сайыстардың ресурс орталығы болып табылады. Бұл Абайтану кабинеті. Президентіміз атап айтқандай, жақсы маман Абайдың толық адам ілімін бойға сіңірген оқушыдан шығады. Ал бұл кабинет сол жолға апарар көпір. Заман саласын қанағаттандырудағы оқушылар үшін нанотехнология бұл робототехника саласы. Мектебімізде бұл салаға да жақсы көңіл бөлініп, оқушылар үшін түрлі жағдайлар жасалған. Ұстаздан шәкірт озбаса, ұлықтан емен бар. Демекші, мектептің жетістігі де, көрсеткіші де, белсендісі де,
білімдісі де таланты шәкірттер. Ал бұл мектептегі бірлік пен берекенің ұясы. Талант пен өнердің шыңдалатын жері. Актовый зал. Осында талай мәнді де мағналы, танымды да тәлімді іс-шаралар ұйымдастырылады. Міне, сіздерге өзіміздің үлкен өмірге сапалы білім мен саналы тәрбие алып, асқақ армандардың баспалдағына аяқ бастыратын, өмір деген биік шыңға қанат қақтырып ұшыратын алтын ия мектебімізді таныстырдық. Алла бала көңілімізді нәсіп етіп, ұядан қияға ашып, армандарымыздың биік шыңына жетуге нәсіп етсін. Болашақта 11-ші сыныпты алтын белгіге бітіріп, оны қорғап, ұстаздарымыздың және ата-аналарымыздың артқан үмітін ақтау әрбіріміздің маңдайымызға жазылсын. Біз мектебімізді мақтамаймыз, біз онымен мақтанамыз.